Барлықтарыңызға сәлем, құрметті көрермендер. Бүгін сіздермен қыздардың жүрегіне қалай жол табамыз, сол жайлы әңгімелесетін боламыз. Жалпы, егер де сіздің қызға деген ниетіңіз түзу болмаса, мысалға алатын болсақ, самооценкаңды көтеріп ғашық қылып тастап кеткің келсе, немесе басқа да ниетім болса, онда бұл видео сіздер үшін емес, көрмей ақ қойыңыздар. Себебі мен айтатын немелер, кеңестер тек қана ниеті түзу жігіттерге арналған екен. Егер де сіз қызға ғашық болсаңыз, бірақ та не істеріңізді білмейсіз, қыздармен опытыңыз жоқ, немесе оны үркітіп алуға қорқасыз, немесе сіз ол сізге қарамайды, бір қарамайды, екі қарамайды, үш қарамайды, бірақ үш жақ қана жасаймыз, ары қарай басқа қызды таңдаймыз, яғни үш рет саған жоқ десе, яғни жоқ болды. Өйткені ол қыздың да шешімін, ол қыздың да ішкі шешімін біз құрметтеуіміз керек екен. Кез келген қыздың жүрегіне жолды қалай табады екенбіз? Әрине, адамның ерекшеліктерін және қажеттіліктерін білу керек екен. Ең бірінші қажеттіліктер жайлы әңгімелесейік. Барлығымыз Совет үкіметінің немесіміз, ұрпағымыз. Барлығымыздың психологиямыз бір-бірімізге ұқсайды, Сонда барлығына дерлік 80-90%-на дерлік не жетіспеген? Кішкентай кезінде махаббат жетіспеген, сын көп айтылған, жылы сөздер жетіспеген. Мысалы, түрк сериалдарына қараңыздаршы, ашкым, махаббатым деп айтады. Немесе америкалық сериалдарға қараңыздаршы, I love you so much, I love no деп айтады. Бірақ та бізде жылы сөздерге неме саранбыз. Бізді солай немес деген, солай тәрбиелеген. Бірақ та мен сізге айтамын, ол біздің қажеттіліктеріміз болып қалып қалады. Яғни, номер бірінші қажеттілік адамға махаббат, внимание, сыйлықтар, уақыт, оған көңіл күй аудару маңызды. Оны и так та білесіздер, Бірақ та мен сізге айтайын, номер бірінші ол жылы сөздерге кен болыңыз, жылы сөздерді көп айтыңыз ол қызға. Комплимент көп айтыңыз. Мысалға алатын болсақ, мен сені жаным жақсы көремін, сен сондай сұлусың, сен сондай әдемісің, қымбаттым. Жылы сөздерді аямаңыз. Тіпті сен анандай айта алмасаң да аямаңыз. Сіз ол қыз сол жылы сөздерге басында бір түрлі қараса да, енді бәрімізге бір түрлі ғой, енді уақыт өте келе сол сөздерге қалай үйреніп қалғанын өзі білмей қалады екен. Екіншіден, қыздарға не керек? Жаңа жылы сөздер дедік. Екіншіден, оларға тұрақтылық керек екен. Любой қызға тұрақтылық керек, ол біздің генімізде бар. Мысалға алатын болсақ, сен бір күн барсың, бір күн жазасың, ой, бүгін жазбай қояйын, екі күн жоқсың. Онда неме? Қыз саған үйренбейді, қалай айтсам болады, саған бауыр баспайды. Қызды ғашық қылдыру үшін оған неме? Сен өзіне бауыр бастыру керексің. Сен күнде ол қызға қайырлы таң, қайырлы түн, күннің ортасында не істеп жатырсың? Сондай жылы сөздерді жаз, яғни ол қызға күнді внимание беру керексің. Күнді 30 күн бойы сен ол қызға сообщение жазшы, ол өзі қалай байқамай қалады саған үйреніп қалғанын. Тіпті ол қыз басында саған ответ қайтармауы мүмкін. Басында біраздан кейін қайтаруы мүмкін. Сен 30 күн бойы сол қызға тоқтамай, мысалға алатын болсақ, күнді сообщение жазсаң, ол өзі байқамай қалады. Қалай саған үйреніп қалғаны. Сосын сен жазбай қойса, бітті, ол қызда ломка басталады. Неге жазбай қойды? Өйткені сен оның әдеті болып қалыптасып қалдың. Сен оның әдеті болып қалыптасып қалдың. Сол үшін біріншіден жаңа айттық, неме керек? Міндетті түрде жылы сөздер, комплимент, сондайға кейін боламыз. Екіншісі тұрақтылық. 30 күн, әрине 30 күн ғана жазбайсың. Сен әрине
одан да көп ол қызбен сен одан да көп уақыт жаз, иә, 1 жыл 2 жыл онымен отбасы құр, иә, сонда немене нұр үстіне нұр болады. Үшіншіден, тормозить етпей, көңіліңді білдіруге тырыс. Я әңгіменің ортасында қара, мынау біздің болашақ жанұямыз деген сияқты бір видеоларды жіберіп қой. Немесе біз болашақта үйленгенде мен сені былай еркелетемін, екеуміз ертең үйленгенде мынандай боламыз деп. Яғни оның ойында сен болашақты неме құрауың керексің. Сосын адам неме сол болашаққа неме істеп қалады, байланып қалады екен. Әрине өтірік айту деген жоқ, шын болу керек, е? Шын ниеттен шыққан нәрсе. Сен алдасан, ол ұзаққа бармайды, е? Ертең ол қыздың жасына қалсан, балаларынан, әйелінен, ұрпағынан ол жамандық шығады. Сол үшін тек қана ниеті түзу жігіттерге осы видеоны арнап жатырмын, е? Яғни қызды ғашық қылдыру үшін ортақ болашақ өмірді ол қыздың ойына сен ұялатуың керексің, иә? Сонда ол қыз кішкене жібей бастайды, жаңағы болашаққа деген сенім арта бастайды, соған байлана бастайды екен. Сол ұлдар, қазіргі айтатын ақпарат, мен сіздерге айтам, психологияның түбінен алынған ақпарат. Бәрі бұл ақпаратты бере бермейді. Қыздарды өзімізге ғашық қылдыру үшін оның ерекшеліктерін білу керекпіз, е? Олардың типаждарын білу керекпіз. Жалпы қыздардың кез келген адамның 4 типажы болады екен. Қарым-қатынаста 4 типажы бар екен. Біріншісі избегающий тип личности. Оны қашқақтайтын қыздар. Қашқақтай береді, өмір бақи қашқақтай береді. Екіншісі тревожный тип личности. Керісінше ол артынан жүгірген жігіттерді ұнатпайды. Ол керісінше өзі жүгіргенді ұнайды. Оған кеңістік керек, иә, қазір айтып беремін ол. Үшінші типі ол осы екеуінің араласы, бұл қиын қыздар, өте қиын қыздар. Төртіншісі нормальный семьяда өскен, анандай дені сау, қарым-қатынаста сау қарым-қатынас дейді ғой, сондай қыздар нормальды қыздар. Бірақ ол Қазақстанда өте аз, өйткені біздің қоғамда дені сау, отбасыда өскен адамдар аз. Анандай, я тебя люблю, мен сені жақсы көремін деген күшті отбасыда өскен адамдар аз болып келеді. Сол үшін ал бастайық, е? Қандай қызды қалай ғашық қылдырамыз? Бұндай ақпарат ешқайда жоқ, мен сіздерге айтып беретін боламын. Ең бірінші, қашқақтайтын қыздар. Олар қандай қыздар болады? Біріншіден, олар өмір бақи ол қыздарға махаббатты дәлелдей отыру керек екен, иә? Ол қыз саған ешқашан бірінші жазбайды, иә? Ешқашан саған бірінші жазбайды. Мысалға алатын болсақ, сен жүріп жүрсің да, иә, мысалы 2 жыл жүрсің да, 1 жыл жүрсің да, Жан, что делаешь деп жазбайды. Күнді сен бірінші бастау керексің, сен звондау керексің. Ол сондай адам, өзі бірінші контактіге бармайтын адам, иә. Ондай қыздарға сен өмір бақи махаббатты дәлелдеуің керексің, иә. Мысалы, сен бір күн жазбай қойсан, ол ойлап қалады, ойбай, ол мені ұнатпай қалды, басқа қызы бар. Немесе жарты күн жазбай қойсан, 2-3 сағат жазбай қойсан, е? Ондай қыздарға постоянно внимание керек. Ол ондай қыздар, сондай травмасы ғой, травма, қашып жүретін қыздар. Оларға постоянно дәлелдеу керек екен, е? Бірақ осындай артынан жүгіріп, сол қыздың жүрегіне жеткен кезде, иә, олар неме істейді? Плюсы бар ондай қыздардың. Олар өте сенімді қыздар. Сізге ол басқа жігітпен, басқа еркектермен неме істемейді? Көздеріне шөп салмайды. Өйткені сіздің өзіңізге әлі үйренген қыз ол басқаларға қалай бірден шөп салады екен, иә? Сол үшін бұндай қыздар, қашып жүретін қыздар, біріншіден не керек дедік? Ол қыздарға постоянно внимание керек.
иә. Тіпті ол бір пустяк үшін ренжіп қалуы мүмкін. Ол мені жақсы көрмеді, ол өмір бақи оның травмасы, что оны адамдар жақсы көрмейді, оған постоянно дәлелдеу керек екен, иә. Сол үшін ондай қыздарға өмір бақи дәлелдеу керек. Әрине, ондай қыздар бәріне келе бермейді. Ондай қыздар қандай жігіттерге келеді? Керісінше, анандай охотник жігіттер, анандай артынан қуа беретін жігіттер сондай қыздарға ғашық болады екен. Бірақ та егер де сіз сол адамға шынайы ғашық болсаңыз, оның жан дүниесінің тазалығына ғашық болсаңыз, бәлкім сіз барлық қиындыққа шыдап, екеулеріңіз бақытты отбасы құрайсыздар, иә. Келесі, мынандай қыздардың түрі бар. Қашқыш қыздар, иә, немесе орысша, в общем, тревожный тип личности, тип привязанности деп атайды. Ол ұзақ әңгіме, оны бөлек видео қылып шығарам, неге ол типтерге бөлінеді. Бірақ өздері артынан жүгіретін қыздар, иә, тревожный тип личности. Яғни бұндай қыздардың артынан қатты жүгірсін, қатты ғашықтығыңды көрсетсен, оған кеңістік бермесен, иә, мен сен жанында постоянно десем, олар керісінше қашады екен, иә. Бұндай қыздарға неме керек? Кеңістік керек екен, иә. Олар өздері де кішкене сіздердің арттарыңыздан жүгіргісі келеді. Өзі хабарласқысы келеді, өзі хабарласып тұрады. Менің бір подругам бар да, айтпай қойын аты кім. Оған ғашық болған жігіттерге ол қарамайды. Бір оны керісінше қойшы, қалай айтсам болады, қарамай қалған жігітке ғашық болып, оған артынан жүгіріп, в общем, бақытты, в общем. Яғни бұндай қыздарға кеңістік керек, иә, артынан қатты жүгіріп кетпеңіз, иә, артынан күнді оған кеңістік керек. Ол тревожный тип личности, өздері жүгіргісі келеді, өздері неме істегісі келеді, ғашық қылу үшін, иә. Сол, ал үшінші тип ол жаңағы екеуінің араласы. Мысалға алатын болсақ, біресе ол қыз қашқақтай береді. Я қарым қатынаста жауап бермей, сенен алыста кетіп, я. Біресе керісінше саған кеңістік бермейді. В общем, екеуінің былай немесі ауысып отырады. Міне, осындай типті қыздар бар. Және нормальды типті қыздар, және нормальды типті ұлдар. Олар қарым-қатынаста қандай болады? Олар қарым-қатынаста нормальный адам сияқты, ешкімнен қашпайды, ешкімді қумайды, екеу адамша сөйлеседі, екеуінің немелері бар. Екеуінің қызығушылықтары бар, қажеттіліктері бар, айтатын кезде айтады, үлкен адамдарша сөйлеседі, бақытты өмір сүреді, ешкімді қинамайды. Ол нормальды типті адамдар. Бұндай адамдармен бәрі жеңіл болады. Ол жерде аса мынандай білімді қажет етпейді. Нормальный адам болып өмір сүру керексіңдер екен. Сонда қандай қорытынды жасаймыз? Біздің бәріміздің травмамыз бар. Сол травмамыз бойынша адамдарға ғашық болады екенбіз. Адамдарға ғашық болады екенбіз. Мысалы, қаша беретін қыздар, анандай избегающий тип личности. Оларға тревожный тип личности ұлдар артынан жүгіреді. Аңшылар, керісінше, анандай қашатын қыздар ұнайтын, сондайлар ғашық болып қалады екен. Бірақ та сіз ондай болмасаңыз, бірақ сондай қашатын қызға ғашық болсаңыз, жаңағы білімді қолдансаңыз болады. Содан кейін, оның жүрегін емдеп алғаннан кейін, оның сеніміне кіріп алғаннан кейін, бәрі қалпына келеді екен. Өйткені адамдар қарым-қатынаста бір-бірін емдейді, махаббатпен емдейді екен. Екіншісі ол жаңағы керісінше қуатын қыздар, тревожный тип личности. Бұларға кішкене өздері жігіттердің артынан звондап, оларға кеңістік керек, сонда ғана ғашық болады ондай қыздар. Артынан жүгіретін, оған я тебя люблю, дейтін жігіттерге ғашық бола бермейді ондай қыздар. Олар кішкене недоступнылар жігітке ғашық болады екен.
В общем, травмасы мен травмасы бәрі бір-біріне пазл сияқты бірге өмір сүреді. Сол айтарым осы. Бірақ та қорытынды жасайтын болсақ, барлығына махаббат керек, барлығына жылы сөздер керек, барлығына тұрақтылық керек. Сол тұрақтылық, махаббат арқылы бір-біріміздің травмаларымызды, бір-біріміздің жүректерімізді емдеп, бәріміз бақытты өмір сүрейік. Егерде осы типтегі видеоларды шығарғанымды қаласаңыздар, міндетті түрде менің мына комментарийға Мадина, осы типтегі видеолар ұнады, күшті пікіріңді жаз, маған мынандай жер ұнады, өте керемет кеңес деп барлығын жазып, кері байланыс берсеңіздер, мен тағы шығара берем. Шығара берем. Сол үшін комментарий жазып, лайк басып, мені қолдап отырыңыздар. Амандықта жүздескенше қош сау болыңыздар.